Қазақстанда келесі айда COVID-19 ауруының тәуліктік өсімі 4000 адамға жетуі мүмкін. Мұндай болжымды елдің бас санитарлық дәрігер айтты. Айжан Исмағамбетованың мәліметінше өткен аптада вирус жұқтырғандар саны 2,5 есеге өскен. Бір тәулік ішінде ауырғандардың 70% Нұр-Сұлтан мен Алматыда тіркеліп жатыр. По сути, в январе мы пережили... Қаңтарда вирус болмады деп айту дұрыс емес. Ол кезде індет жұқтырғандар көп тіркелді. Жүктеме ауыр болды. Дегенмен 2020 жылдың маусымдағы жағдай байқалмады. Егер індет қайта өршісе, емдеу тәсілі өзгерген жоқ. Алдағы болжам көңіл көншітпей. Дегенмен әр азамат өз денсаулығы үшін сақ болуы керек.